Ярослав арнасы, достар. Бүгін, достар, біз Free Fire'дағы Айтан. құпияларды көрсететін боламыз, Иә, достар. иә. Егер де осы видео ұнайтын болса, лайк басып қолдап кетіңіздер және подписаться деген қызыл кнопканы басуды ұмытпаңыздар, достар. Ал біз видеоға кеттік, достар. Достар, егер де бұл видео ұнап жатса, яғни лайк басып жатсаңыздар, келесісін шығаратын боламын. Достар, біз видеоны жалғастыратын боламыз, достар. Ол құпияға бірінші, достар, бізге стенка керек. Екі стенка және мынандай адам керек, осындай. Ал біз нені, стенканы қоямыз мына жерге. Міне, дәл осы. Любой өздеріңіз біліңіздер, қайда қоясыздар. Негізі, міне, мына екі адам қойыңыздар негізі. Бір адамға сіздер шыға алмайсыздар, өйткені біз тексеріп көрдік. Шыға алмайды екенсіздер. Достар, қазір мынаны сындырып қайтып істейін, дұрыс болмай қалды. Қайтып қою керек. Достар, обязательно андай не, дұрыстап қоюларыңыз керек. Әйтпесе сіздер шыға алмай қаласыздар. Міне, өйстіп шыға алмай қалуыңыз мүмкін. Қазір кішкене күте тұрыңыздар, достар. Біз жалғастыратын боламыз. Достар, міне, біз осылай қойдық. Енді бұдан көреміз қазір. Ой, елки, достар, көрдіңіздер ме? Осындай капец болады кей кезде, осындай. Қазір, достар, біз нені қоятын боламыз? Стенка қайтып. Достар, енді екі құпия аз болатын болса, келесі бөлімде тағы түсіретін боламыз. Егер де подписаться етіп, лайк басып кететін болсаңыздар, біз тағы түсіретін боламыз, достар. Сондықтан белсенді болып, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер менің арнама. Және де інімнің де арнасы бар, Ерсұлтан деген каналы бар. Соған да подписаться етіп кетіңіздер. Біз жалғастырамыз. Міне, достар, өйстіп шығасыздар. И мына стенкаға секіріп шығып кетесіздер. Достар, міне, түк қиындығы жоқ, бірақ андай нені, стенканы и сосын стойканы дұрыстап қойсаңыздар болды. Міне, біз шықтық. Және енді екінші құпияны көрсететін боламыз. Екінші құпияда тренировкада да болады. Ол мұны қазір сындырайық. Бізге тағы да стенка керек болады, достар. Достар, біз енді мына жақтан стенканы алатын боламыз екінші құпияда. Достар, енді мынаған қайтып шығатын боламыз. Ол құпия, яғни мына не, светқа бүйтесіздер, міне, осы светқа осылай қоясыздар и секіре алатындай қоясыздар. Қазір мен дұрыс қойылмай қалды. Қазір істеп жүремін, достар. Бұл құпияны енді мен өзім ойлап таптым. Басқа ютуберлер де түсірген шығар, бірақ мен бірінші рет осы құпияны таптым, осы құпияларды. Бірақ көбісі тренировкада бұны қолданып жатқан жоқ екенін көрдім. Өйткені мен тренировкада ойладым да, осындай видео түсіріп тастайын деп, и сосын сіздерге түсіріп жатырмын. Достар, кешіріңіздер, осындай нелер болып жатса, құлап кетіп жатсам. Просто анау басылмай жатыр секіретін кнопка бізде. Так, енді біз бұлай секіретін боламыз. Йо, осындай да капец болады екен ғой, йо. Достар, кешіріңіздер, андай не сөйлеп жатсам. Йо, уже кетіп қалды мынандайлардың бәрі. Достар, мынандай сразу мініп кетпесеңіздер, мына нелер болып кетеді андай. Кетіп қалады стенка, білетін шығарсыздар. Тез-тез мініп алу керек, сол үшін біз қазір тағы стенка алып келетін боламыз. Достар, кешіріңіздер, артық дауыстар шығып жатса кешіріңіздер. Қонақта едік просто, и содан кешірім сұраймын. Міне, достар, шықтық. Наконец-то шықтық. Міне, достар, өйстіп тұрып аласыздар мынаған. В общем, достар, осы құпия бітті, достар. Осымен сау болыңыздар, достар. Менің құпиям аяқталды, достар. Егер де осындай құпия түсірсін деп жазып жатсаңыздар, достар, онда маған лайк басып, подписаться етіп, тіркеліп кетіңіздер менің арнама, достар. И сосын жаңадан видео шығатын болады. Және осындай видео шықсын десеңіздер, лайк басып кетіңіздер және подписаться етіп кетіңіздер. Ал сау болыңыздар, достар.